мексика көмір шахтасынан екі апта бойы шығалмай жатқан он кеншіні құтқару үшін ақш пен германиядан көмек сұрамақ мұны осы елдің сыртқы істер министрлігі хабарлады мексиканың солтүстігінде пенабете шахтасының қабырғасы тамыздың үшінде құлап кен орнына су кірген қазір құтқарушылар сол суды сыртқа шығарып жатыр жұмысшылардың туыстары болса шахтерлердің өміріне қауіп төніп тұрғанын қайта қайта ескертіп үкіметтен шұғыл қимылдауды талап етіп отыр